Sadece konkret net bir isimdir. Biraz baka vakit var. Sana gidelim. Al. Остадил, блай, блай, блай. Остадил мы. Остадил мы. Вайн, а вайн был бы? Да, блай, блай. Надо ли что-то? Ал. Бяр, общий семья тоже. Ал, Казахалка, я мнал. Чемпион Халасында, Каратов Сотында. Бізге осы жаңа үкім шықты. Осы жолын айта берейінші. Нам огласили приговор, где было написано, что мы виновны, что доказательство это то, что было у нас в видеозаписи нашего обыска и то, что там запись нашего разговора, который был в интернете, то есть в Фейсбуке была. Теперь нам 6 месяцев подряд обманывали, что тут все видеозаписи нашего обыска и то, что будет процесс, судебный процесс, то, что было, все это видеозаписи нам на дисках нам дадут, но не дают. Вот сегодня пообещали, что нам выдадут после того, как мы сказали, что объявим голодовку, если нам сейчас в данный момент не выдадут на законном основании все диски, все наши записи, где, чтобы мы могли сами себя защищать, что на этих обысках ничего не было найдено, то, что эти обыски незаконные, там в каком количестве, и что они нам предъявляют, на каком основании все это, эти незаконные решения нам объявляют. Нам бы хотелось нам самих защищать. Мурату Аштаеву, Жанмурату подкинули наркотики. Это видео мы хотим показать, что там не было никаких, то, что он не наркоман, то, что это было подкинуто. Люди, у людей есть свое мнение. Пусть люди сами рассудят, кто из нас прав. Теперь мы вышли на улицу, и нас обманули, закрыли дверь. Это означает то, что нас обманут, то, что нам могут не выдать эти диски. Если нам эти диски не выдадут, то мы объявляем голодовку. Через час. Да. Ровно через полтора часа. Время засеките, пожалуйста. В этом государстве невозможно сами себя защищать на законном основании, потому что законов нету. Спасибо за внимание. А, где кто туда? Айдам, да? Да, где? Айдам, да. Құрметті отандастар, 13 ноябрьден бері бізге үйқамақ берілген, енді бүгін 7 ай созып 11-12 процесс өткізіп, әшейін созып келіп, бүгін енді жаңа үкімді оқыды, сөйтіп маған бір жарым жыл, Әбілдаевқа бір жарым жыл, Әштаевқа 2 жыл, және жыл сайын 3 жыл 100 сағаттан көше сыпырып өкім бізге, қоғамдық жұмыста. 3 жыл. Иә, 4 жылда. Және де соның бәрі заңсыз істелген, соның заңсыздан істегендерін мына обыскінің дискісін бер десе, бізге обыскінің дискісін бермеймін дейді. Және сот процесіндегі болған процестің бәрін дискілерін берсек, оны бермеймін дейді. Содан енді жаңа біз ашық жариялаймыз десек, бастықтарына кіріп, жаңа бізге үкім оқыған Нәлібаев, Алпысбаев, Қаратаудан соттың төрағасы барып рұқсат алып келіп деді. Бір сағатта қазір жаңа уже 40 минут өзінің жартысы өтіп кетті. 40 минутта қолдарыңызға не береміз деген. Дискіні береміз деген. Егер сол дискі қолымызға түспесе қазір сағат 1 болды ма? 3-ден бастап. Иә, 2-ден бастап, сағат 2-ден бастап біз ашық жібермейміз. Және біз далаға шықсақ есікті жауып қойды, әйбет кіруге болмайды. Басқа сот процесін барлық кезінде біз іштеп отыратын тұғым. Ал бүгін бұлар бүйректен сүйрақ шығарып бізді алдап отыр. Алдап отыр. Және де әр сот процесінде мен айтқанмын, үшеуміз айтамыз. Ой, сіздер бізге бәрібір дайын, Астананың дайын үкімін оқисыңдар ғой. Неге созасыңдар дегенде, сендер асықпаңдар, шешімді мен шығарам деп бүйтіп көкірегін кеген сот. А бірақ бүкіл Қазақстан бойынша кімдерге 405 ілді, соның барлығының несі шешімдері бірдей, ешқандай дәлел жоқ. Дәлелсіз, дәйексіз осылай неғып жатыр. Абай атамыз айтпас, қарнымның қашқанына емес, қадырымның қашқанына жылаймын деп, соған мына бүгін бізді әділетсіз соттағанына біз осылай ашық жариялаймыз. Ертең әрі әлі де есік тағы да ескертеміз, біздің апелляцияға береміз. Бұны біз мойындамаймыз, бұны біздің бұл немізді. Заңсыздықта, заңсыз соттар. Егер апелляцияға береміз, апелляциядан кейін тағы осылай шығатын болса, соңына дейін біз ашық жариялаймыз. Соны алдын ала оны да ескертіп қоямыз. Ал. Ассалому алейкум қазақ елі. Бұл бүгін мына 1 июнь. Біз құқойғаға кеттік десей. Біз аштық жариялаймыз. Себебі біздің құқықтарымыз тапталуда, құрметті халық. Құрметті
korgoçlar, hukuk korgoçlar. Nege bizdin konstitusiyalık hukuklarımız tapta oldu. Konstitusiya yelenbedi bu yerde, bulayça aytqanda. Bizde jağı namısımız taptap na üydegi tüsürilgen beyne tasmamızdı bermey jatır bizge. Altay boyunda aldap geldi. Jäne de üyden tintu kezinde zansız tintu kezinde alınan telefon, notebook jäne de sonday jağı telefonlarımızdı alıp koyup әлі бермей отыр. Біздің балдарымыз жаңа сабақ оқиямады бейл, онлайн сабағын. Себебі, Назарбаевтың жүйесі, Назарбаевтың полициясы біздің балдарымыздың телефондарын алып қойды. Біздің балдарымыздың ноутбугын алып қойды. Бұл әрине заңсыз, бұл саяси қудалау. Бізге енді бейне таспа алу үшін біз аштық жариялаймыз. Себебі біз Алтай көлемінде аламадық ол нені, бейне таспаны. Түнтіл кезіндегі бейне таспаны, және де мына сот процесі, 12-ші сот процесі өтті бүгін. Айыптау қорытындысы шықты. Біз әр қайсымызға бір жарым жыл, маған 2 жыл берді. Бұл әрине біз бұл жаңа шешіммен келіспейміз, апелляцияға береміз. Бұл Назарбаевтың жүйесі жаңағы мына персональный санкция деп талап етеміз. Себебі бұл Назарбаев, Масимов, Тұрғын министр, жаңағы ішкі істер министрі Тұрғынбаев, прокуратураның жетекшісі Гизат Нұрдәулетов, соттардың жетекшісі және де Самат Әбіш, бірінші председатель комитет национальной безопасности, ұлттық қауіпсіздік комитетінің бірінші председателі Самат Әбішке, Кулибаевқа, бәріне, Назарбаевтың семьясына, бәріне персональный санкция салуын талап етеміз. Себебі бұлар халқын қанауда, халқының заңсыз соттауда, шындық айтқан белсенділердің бәрін соттауда. Мына заң жоқ, заң орындалмайды бұл. Бұл Қазақстан Республикасында заң орындалмайды бұл жерде. Бізде қазір сұрауы жоқ, басқа жоқ. Мына 30-шы жылдардағыдай соттады да жіберді. Бұл шартты түрде, бұл шартты. Әкімнің әкесі дейді. Прокурордың әкесі дейді. Прокурордың әкесі? Иә, әкім болып бұл жерде қалған. Мынау бізге айып таққан прокурор Балтабаева Айгерімнің әкесі мынау Илиште Жетісай жақта әкім болып тұр, взяткамен істі болған. Сонда солай істі болған взятка алған әкімнің ұлы қызы осылай сот заң орындарында жұмыс істей ма? Соны бізге жауап беретін не бар ма? Юристер бар ма? Және мынау қалай, если бізді жаңағыдай екіге дейін жаңа өздері уәде берген екіде сіздерге жаңағыдай барлық дискінің копиясын береміз деп, обыскіні бар ма, соттың жаңағы жүрген кезінде процесін бәрін береміз деп. Бермесе біз аштық жариялайын, сол кезде халықтан сұрайтын, жаңағы қолдау сұрайын, және келіңіздер, келе жатқанда қорғау келмеңіздер, бізге коробка болсын, әйтеуір одеяло болсын, бірдеңе алып келіңіздер. Матрас одеяло алып келіңіздер, құрметті халық. Матрас сол одеял, бізге тамақ су ештеңке алып келмеңіздер. Біз сухой голодовка аштық жариялаймыз. Құрғақ аштық. Сол сағат 2-ден кейін енді белгілі болды. Сол жерде бір шығып айтамыз сіздерге. Әлі де ал 2-де сағат біз шықпасақ, 2-де 2:30-ға дейін шықпайтын болсақ, значит бізді қолымыз қайырға кетіп қалды. Бұлар бірбеле бір иттік жасады деп біле беріңіздер. Бізді алдап болды. Рахмет, назарбаев.